Сәлеметсіздер ме? Байдулла Айдаров атындағы номері 1 мектеп-лицейінің 10 сынып оқушысы Қанат Арайлым. Жасыл клуб номинациясы. Менің тақырыбым Клод Фишер технологиясы арқылы тұманнан таза су алу. Тұманнан су жинау инновациялық технология. Бұл әдіс құрғақ аймақтарда су тапшылығын шешуге көмектеседі. Тұман тамшыларын жинау арқылы таза су алуға болады. Қазақстанға су ресурстарын тиімді пайдалану бұл елдің экономикалық дамуының және тұрғындардың жағдайының жақсаруының негізгі кепілі. Сондықтан бұл мәселе халықаралық деңгейде өте өзекті мәселе. Бізде су ресурстарының тиімді пайдалануы мен қорғау мәселесі маңызды. Бірінші орында бұл экологиялық тепе-теңдікті сақтауға және ауыл шаруашылығының дамуына ықпал етеді. Клод Фишер технологиясы ең алғаш Чилиде, Мароккодағы Анд тауларында қолданылды. Бұл технология Мароккодағы Анти-Атлас тауларының аймағында табысты қолданылды. Бұл жерде мыңдаған литр таза ауыз су жинала бастады. Қазіргі уақытта бұл технология жалғыз осы елде қолданылады. Бұл құрылғыны Клод Фишер жүйесі деп атаймыз. Бұл жүйе болат жақтаудың үстіне созылған жұқа торлы тордан тұрады. Тор резеңке таспалардың көмегімен бекітіледі. Олар да оны коллекторлық резервуарға бекітеді. Бұл ұзартқыш сымдар торды керілген күйде ұстайды және желдің қатты екпінін жұмсарту үшін амортизаторлардың бір түрі ретінде қызмет етеді. Жұқа торлы торға түсетін су буы конденсацияланады және тордан төмен қарай төменде орналасқан коллекторлық резервуарға ағып кетеді және жинақталған суды адамдар өзінің қажеттілігіне пайдаланады. Біз бұл құрылғыны тұман ретінде пайдаландық. Ал бұл үй жағдайында жасалған тор, біз бұны суды жинақтаушы құрылғысының қызметі ретінде қолданамыз. Тұманнан су алу әдісі экологиялық тұрақтылықты арттыруға, су тапшылығын шешуге және қоршаған ортаны қорғауға бағытталған. Технологиялық прогресс және инновациялар арқасында тұманды жинау үшін тиімді құрылғылар жасауға мүмкіндік бар. Бұл әдіс әсіресе су ресурстарының тапшылығына тап болған жерлерде, ауыл шаруашылығында және адамдардың өмір сүру деңгейін жақсартуда маңызды рөл атқарады. Себебі Маңғыстау облысы су тапшылығы өте көп болатын аймақ. Ақтау қаласы жыл сайын су тапшылығына кездесетін қалалардың бірі деп айта аламын. Сондықтан бұл осы технологияны тиімді әдіс деп шештім. Тұманнан су алудың артықшылықтары. Біріншіден, экологиялық таза. Бұл әдіс табиғи ресурстарды пайдаланады, қоршаған ортаға зиян келтірмейді. Екіншіден, энергия үнемді. Тұманнан су алу аз энергия қажет етеді. Бұл шығындарды азайтады. Үшіншіден, қолжетімді. Технология қарапайым және арзан, шалғай аудандарда қолдануға ыңғайлы. Экологиялық маңыздылығы. Бірінші, сумен қамтамасыз ету. Тұманнан су алу көптеген аймақтардағы су мәселесін шешуге мүмкіндік береді. Екінші, су сапасының жақсаруы. Тұманнан су алу процесінде тұщы суларға бөлініп кетеді, ал ластанушы заттар тұманнан өтіп кетеді. Бұл су сапасын жақсартады. Үшінші, үйдегі бау-бақша өсімдіктеріне пайдасы. Тұманнан су алу технологиясы арқылы жиналған су арқылы өсімдіктердің су қажеттілігін толығымен қанағаттандыра аламыз. Төртінші, тұманнан су алу экологиялық тиімді болуы. Тұманнан су алу экологиялық тиімді болуы мүмкін, себебі ол климатты өзгертуге әкелмейді. Тұманнан су алу әдісі көптеген жағдайларда жасанды су өндіруге қарағанда тиімді болып табылады. Осы арқылы тұманның қайта болуына себепті болуы мүмкін. Қорытындылай келе, инновация. Тұманнан су алу табиғатпен үйлесімді инновация. Бұл технология су тапшылығын шешуге көмектеседі. Ынтымақтастық. Бұл технологияны дамыту халықаралық ынтымақтастықты талап етеді. Ғалымдар мен инженерлер бірлесіп жұмыс істейді. Болашақ. Тұманнан су алу технологиясы миллиондаған адамдарға үміт сыйлайды. Су тапшы аймақтарда сумен қамтамасыз ете алады.